Армысыздар, ТТК 42 арнасының эфирінде жаңалықтар қызметі. Студияда Еркебұлан Нұрпейісов, ал мен аңдатпа. Мемлекет меншігіне өтіп жатқан ArcelorMittal Теміртау компаниясына 3 жылда 3 миллиард доллар қаржы құю керек. Ақтау қаласында көпшілік сарыла күткен мұз айдынның құрылысы тоқтап қалды. Батыс Қазақстан облысында университет оқытушысы Покатилов ауылының сүт өндіретін агроқұрылым ашты. Қазір мемлекет меншігіне өтіп жатқан ArcelorMittal Теміртау компаниясына 3 жылда 3 миллиард доллар қаржы құю керек. Үкімет мемлекетке өткен соң аталмыш компанияға отандық инвесторды тартуды көздеп отыр. Яғни ArcelorMittal Теміртауды алмастыратын отандық инвестордың осынша қаражат салуға қауқары болуы қажет. Бұл жайында үкімет басшысы Әлихан Смайылов журналистермен өткен брифингте айтты. Сондай-ақ премьер Костенко шахтасындағы апатта қаза болған кеншілердің отбасылары мен зардап шеккендерден кешірім сұрады. Премьермен өткен брифингтен толығырақ Әселім Қалкен баяндайды. 28 қазан Қазақстан үшін қаралы күн болды. Кеншілер мекені Қарағанды өңірінде Костенко шахтасында орын алған апат елді дүрсілкіндірді. 46 шахтер қаза болды. Апат кезінде 252 адам жер астында болған, оның 205-і жер бетіне шығарылды. ArcelorMittal Теміртау компаниясына қарасты шахталарда соңғы 15 жылда орын алған ең ірі апат болып отыр бұл. Өздеріңізге мәлім, қайғылы жағдайға қатысты қылмыстық іс қозғалды, үкіметтік комиссия жұмыс жүргізіп жатыр. Бұған дейін үкімет басшысы кісі өліміне әкеліп соққан апатқа ArcelorMittal Теміртау компаниясының басшылығы кінәлі деген болатын. Брифинг барысында Смайлов Костенко шахтасындағы апат бойынша жан-жақты тергеу жүріп, кінәлілер жауапқа тартылады деді. Сондай-ақ ол бұл қайғылы жағдайға үкімет те жауапты екенін айтып, қаза болғандардың туғандарынан кешірім сұрады. ArcelorMittal Теміртаудың қазіргі жағдайы сол жердегі кеншілердің қайтыс болуы, инвестордың өзінің міндеттемелерін орындамауы әрине біздің де жауапкершілігіміз. Сондықтан біз жаңа айтылғандай зардап шеккендердің қайтыс болған кеншілердің семьяларынан кешірім сұраймыз және өзіміздің жауапкершілігімізді де сезінеміз. Қазір үкімет ArcelorMittal Теміртау компаниясын мемлекет меншігіне қайтару жұмысын жүргізіп жатқаны мәлім. Премьердің айтуынша, бұл шаруа бір айдың ішінде аяқталмақ. Ал LakshmiMittal компаниясын Қазақстанға тегін беріп қоймаса хақ. Үкіметпен саудаласып жатқаны белгілі. Әзірге Смайлов Миттлмен жүргізіп жатқан келіссөз жайында ақпарат бере алмаймыз деп отыр. Ал ArcelorMittal Теміртау компаниясы мемлекет меншігіне өткен соң үкімет оған қазынадан қаржы құймаймыз, отандық инвесторды тартамыз деп отыр. Премьердің айтуынша, жаңа инвестордың кәсіпорынға 3 жыл бойы 3 миллиард доллар құятын жағдайы болуы керек. Бірінші кезекте өндірістік қауіпсіздік мәселелерін қамтамасыз ету, сосын зауыттағы барлық жабдықтарды жаңғырту, өндірісті кеңейту, әлеуметтік жағдайды сақтау, жалақылар толығымен төлеу, кем дегенде 3 миллиард долларды жақын арада 3 жылдың ішінде салу керек. Оның кем дегенде 1,3 миллиардын қазір салу керек, бірден салу керек. Сондықтан бұл өте маңызды талап, мен ойлаймын, біз стартатын инвестор осыған мүмкіндіктері болу керек сондай. Ал ArcelorMittal Теміртау компаниясында экс-президент Нұрсұлтан Назарбаевтың үлесі бар деген ақпарды Смайлов жоққа шығарды. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Қылмыс пен жаза әділет министрі әкімшілік кодекске өзгерістер енгізуді ұсынды. Нақтырақ айтатын болсақ, қоғамдық жұмыстардың орындалу тәртібі. Бұл орайда халық қалаулылары біраз шикілік танытады. Заңды беліне басқандарға енді қандай жаза қолданылады? Өзгерістер неліктен депутаттардың көңілінен шықпады? Сюжетте. Әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодекске өзгерістер енгізілмек. Жаңа заң жобасы бойынша қоғамдық жұмыс түрлері мен орындарын жергілікті атқарушы органдар анықтайды. Бұл орайда жасалған қылмыс түрлері мен қоғамға қауіптілік деңгейі ескерілетін болады. Сот шешім шығарған соң қаулыны жергілікті органдарға жібереді. Кейін олар 3 күннің ішінде құқық бұзушыны шақыртып, міндеттерін жіпке тізіп айтып береді. Если лицо будет уклоняться от выполнения. Егер тұлға қоғамдық жұмыстардан жалтаратын болса, бар ақпарат ішкі істер органдарына жолданады. Хаттама толтырылып, басқа жаза түрі қолданылатын болады.
Орындалу тетігі депутаттардың көкейіне күмән ұялатты. Өйткені баптардың бірінде қоғамдық жұмыстардан босатылатындардың қатарында аяғы ауыр келіншектер, 3 жасқа дейінгі баласы бар әйелдер, 63 жастан асқан ер адамдар, сондай-ақ 58 жастан асқан әйел адамдар бар. Сонымен қатар бірінші, екінші топтағы мүгедектер де осы тізімде. Халық қалауларын толғандырған мәселе 3-ші топ мүгедектері. Следует отметить, что к заболеваниям, при которых назначается... Айта кету керек, мүгедектіктің үшінші тобы мынадай ауруларға тағайындалады. Бір көздің көрмеуі, мидағы бөгде заттар, бір құлақтың естімеуі, қант диабеті, созылмалы трахеохома. Айтыңызшы, қоғамдық жұмыстан босатылғандар арасында неге үшінші топ мүгедектері жоқ? Әділет министрлігінің жауабы мынадай. В данном случае мы проводили параллель, аналогию. Бұл жағдайда біз бекітілген қылмыстық кодекс аясында жұмыс істеп жатқан институт тәжірибесіне сүйендік. Алайда жұмыс тобы аясында бұл тізімді өзгерту жайын талқылауға болады. Заңға келер болсақ, 2014 жылы бас прокуратура батыс елдері тәжірибесіне сүйене отырып, 90 бапты әкімшілік кодекстен қылмыстық кодекске ауыстырған еді. Он у нас не прижился. Судимость стала страшной. Бұдан нәтиже шықпады. Сотталушылар қатары артпаса кемеген жоқ. Содан бері 9 жыл өтті. Өзгеріс жоқ. Енді сіздер заң қабылдамақсыздар. Одан да былай жасайық. Ауыстырылған баптарды әкімшілік кодекске кері қайтарайық. Сонда барлығы өз орнына келеді. Егер заң жобасы қабылданып бекітілетін болса, ұйымдар орындалған жұмыстар актісін жасап, жұмыс істелген сағаттар бойынша табель жүргізеді. Кейін әр квартал сайын әкімдіктерге есеп құжаттарын тапсырып отырады. Еркебұлан Серікұлы, Гүлнәр Омарова, ТТК42 телеарнасы. Ақтау қаласында көпшілік сарыла күткен мұз айдынның құрылысы араға бірнеше жыл салып тоқтады. Әкімдік нысанды салып береміз деген мердігерді сотқа беріп тынды. Себебі жауапты компания әуел баста бөлінген қаржының үстіне тағы да қосымша ақша сұрапты. Ал мәнерлеп сырғанау және хоккей ойынымен шұғылданатындар ойын-сауық орталығындағы шағын мұз үстіне барып дайындалады. Оның да шығыны шаш етектен. Сюжет көрейік. Қысқы спорт түрімен шұғылданатын балалардың ата-аналары ай сайын қалталарынан 500 мыңға жуық қаражат төлеуге мәжбүр. Бұл тек мұз үстінде жаттығу жасауға ғана кететін шығын. Ата-аналар жергілікті әкімдік пен спорт басқармасы тарапынан түк қолдау жоқтығын айтады. Ата-аналар мұз айдынын жалға алу үшін де амалдың жоқтығынан өздері федерация құрып алған. Бұл спорттың барлық шығыны ата-аналардың мойнында, тіпті бапкердің де жағдайын біз жасаймыз. Әкімдік пен спорт басшылар қайда қарап отыр? Бапкерге айлық бере алмайды, оған көндік. Тым болмаса балаларымызға жаттығу жасайтын тегін бір зал тауып бере алмай отыр. Осы катокқа келіп жүргенімізге 6 жылдан асып бара жатыр. Қазіргі таңда мен балама 150 мыңнан астам ақша кетіп отыр. Жағдай айына төлейтін катокқа 50 мың төленеді. Индивидуалкаге 80 мыңнан жоғары ақша кетеді. ОФП-мыз бар, хореографиямыз бар. Сонменен 150 мың, 160-170 мыңға дейін кетіп қалады. Жалпы облыста мәнерлеп сырғанау федерациясына 30-дан аса спортшылар келген. Олар жаттығу жасау үшін ойын-сауық орталығындағы аядай ғана мұз алаңына барады. Ол жерде уақыт шектеулі және мұз алаңы тар көрінеді. Защищаем честь нашей области, защищаем честь Казахстана. Біздің спортшылар республикалық халықаралық жарысқа барғанда абдырап қалады. Себебі ондағы мұз айдыны біздің жаттығу жасап жүрген шағын алаңнан 6-7 есе үлкен. Соған қарамастан спортшыларымыз нәтиже беруге тырысады. Мұз айдынын айтпағанда қарапайым жаттығу жасап хореографиялық қойылым қою үшін де зал керек. Осы балаларға жағдай жасалса, әлдеқайда ірі жеңістерге жетуге болар еді. Жергілікті спорт басқармасы қысқы спортты дамытуға ниетті. Осыдан 5 жыл бұрын чехиялық компаниямен келісімшарт жасаған. Жоба құны 4 миллиард 600 миллионға бағаланған. Алайда мердігер осы уақыт ішінде міндетін толық орындамапты. Сағызша созылған құрылыстың сиқы мынау тоқтап тұр. Сөйтіп жүргенде 2021 жылы бұл кісілер бұрынғы құрылыстың 4 миллиард 600 миллион теңгенің үстіне 270 миллион теңге қосымша қаржы сұрайды. Себебі бастапқы жасалған келісім шарттағы қаржының көлемі аз. Қазіргі құрылыс жасау несі материалдардың немесе құрылыс жабдықтарының бағасы қымбатсыды деген желеумен. Спорт басқармасына жаңадан келген басшы алдағы уақытта қысқы спортты сергеткендерге қолдау көрсетуге дайын. Мәселен, келер жылы Жаңаөзен қаласында ангар типінде мұз алаңы ашылады, ал орталықтағы нысанның тағдырын алда сот шешетін болады. Жасұлан Мұқан, Мұқағали Нұрдәулет, арнайы ТТК 42 үшін Маңғыстау облысынан.
Маңғыстаудағы Қызылтөбе ауылдық округінде қоғамдық көліктердің әбден тозығы жеткен, жиі бұзылып тұрғындар діттеген жеріне жете алмай қалатындарын айтады. Үш ауысымды мектеп мәселесі де әлі күнге дейін шешімін таппапты. Ал Батыр ауылының тұрғындары бұралқы иттерден құтыла алмай жүргендерін жеткізді. Осы шағымдарды тұрғындар облыс әкімі Нұрлан Ноғаевпен кездесу кезінде айтты. Аталмыш проблемалар қалай шешілмек? Толығырақ келесі бейнесюжетте. Аймақ басшысы Нұрлан Ноғаев майлықтармен кездесіп, алдымен Қызылтөбе ауылы әкімінің жасаған жұмыстарының есебін тыңдады. Ауылда жол, су құбыры, жасанды жол қою сияқты мәселелер оң шешімін тапқан. Ауыл басшысы жасалып жатқан жұмыстарға да тоқталды. Қазір Қызылтөбедегі тұрғын үйлерге су құбыры қосылып, көшелерге 150 бағана мен 750 LED шам орнатылуда. Және Қызылтөбе ауылының жоғарғы аумағына 11-де 4 шақырым асфальт төсеу жұмыстары жүргізілуде. Алайда шешілмей тұрған проблемалар да жоқ емес дейді тұрғындар. Кездесуде көбі қоғамдық көліктер жеткіліксіз екенін, оған қоса жиі бұзылатынын айтып шағымданды. Аяғы совет үкіметінен десең де болады. Ескі біздің ауылдың автобустары, пазик автобустар. Иісі бар. Адамдар кептелскен, адамның жаңа қолаңсы иісі болады. Ішінде құлап талып атқан адамдар да бар. Мына 105-ке мінеміз кейде. Енді адам болғасын, үштікке мінеміз, бәрі комфортабельне, кондиционер бар, бәрлігі не бар. Енді бізде сол сияқты адамбыз қой, бізде сол сияқты халықпыз, бізде сондай көлікке мінгіміз келеді. Маршруттар бәсекелесі ортаға берілген қызмет. Қазір таңда осы Қызылтөбе екініне Айғарақ Сырлыбай деген азамат қызмет көрсетеді. Қазір ол азаматтың өзі де 10 автобусты жаңа айтқан Батыр ауылына осы Қызылтөбе жұмыстары бар. Содан бөлек қазір таңда даму арқылы 21.7%-бен шатаспасам тағы да 5 автобус алуға, қазір 6 автобус алуға қазірден өтініш беріліп, ол қарастырылып жатыр. Ол автобустарды келесі жылдың 1-90 айын келеді деп отырмыз. Ауылда 6000-нан астам оқушы бар. Үш ауысымды мектеп мәселесі өзекті. Алайда мұны шешу үшін 1200 орындық білім ошағы салынып жатыр. 2024 жылы пайдалануға берілмек. Қызылтөбе, құдайға шүкір, бұрынғыдан көп жақсы болды. Бізге асфальт тартты, су келді, светтеріміз, жарықтарымызды қосып берді. Айта бердің, 40 жыл үйіңді салсаң да мәселе көп қой. Мәселелері жаймен енді реттеп келатыр. 1200 орындық мектеп салынып жатыр. Ендігі жыл соны келешекке береміз деп жатыр. Қуанышты болып жатырмыз. Жасалатын жұмыстарда аз емес. Алда құбыр арқылы ауыз су беру жұмыстарын аяқтау, ескі газ құбырларын реконструкциялау, Каспий су тұшыту зауытынан тікелей құбыр тарту мәселесін шешу жұмыстары тұр дейді ауыл әкімі. Айта кетейік, биыл Қызылтөбенің құрылғанына 50 жыл. Осыған орай ауылда 60-қа жуық мәдени шара өтті. Ал Батыр ауылы инженерлік инфрақұрылымдармен толық қамтылған, 7200 текше метр болатын 3 резервуармен жабдықталған су сорғы станциясы тұрғындардың қажеттілігін өтеп отыр. Қазіргі таңда ауыл тұрғындары құбыр арқылы ауыз сумен қолжетімді бағада толық қамтылып отыр. Бүгінгі күні Батыр ауылында су мәселесі өз шешімін тауып, су күнделікті құбыр арқылы берілуде. Суға қатысты мәселе жоқ. Бүгінде автомобиль жолдарын орташа жөндеу және көше жарығын орнату бойынша 3 жоба жүзеге асырылуда. Кездесуге жиналған тұрғындар ауылда қаңғыбас иттердің көптігін айтып шағымданды. Оған қоса аялдамалар, жаяу жүргіншілер жолын салу қажеттігінде бас айтты. Біздің ең больной проблемамыз ит мәселесі. Осы итті бәрі осы бір ауладан шыққан иттер, сол өзіміздікі, сырттан ешкім келіп атқан ештеңе жоқ. Сол үшін ауылдастар, бұл мәселеде чаттарымыз бар. Өз өзімізге айтып, иттерге ие болуымыз керек. Иттер ауланады, сырға салынады. Вакцинация жасалынады, бірақ қалай болғанда иттер жойылмайды. Ол жүреді. Сол үшін өз-өзімізді соған тәртіпке шақыруымыз керек. Батырда әлі мектеп құрылысын аяқтау, спорт кешенін салу, интернет сапасын арттыру, жаңа маршрут іске қосу сияқты жұмыстар жүргізіле бермек. Ауыл тұрғындарымен кездесіп, ұсыныс пікірін тыңдаған өңір басшысы Нұрлан Ноғаев көтерілген мәселелер маңыздылығына қарай жүйелі түрде шешілетінін жеткізді. Жасұлан Мұхан, Мұқағали Нұрдәулет, арнайы ТДК 42 үшін Маңғыстау облысынан. Атырауда ихинококкоз ауруы өршіп тұр. Мұнайлы өлкеде соңғы 2 жылда бұл ауру кеселін жұқтырғандардың өсуі байқалады. Қауіпті дертті әсіресе 30-35 жастағы адамдар жұқтыруда. Ақыры созылмалы мүгедектік пен адам өліміне дейін соқтыратын дертті таратушы төрт аяқтылардың қолда ұстау мәдениетін жетілдірмейінше бұл аурудан құтылу қиын дейді сала мамандары.
Эхинококкоз қатерлі дерт. Мамандар мәліметіне жүгінсек, бұл аурудың негізгі таратушылары ит пен мысық. Соңғы 9 айда мұнайлы өлкеде 9 адамнан осы дерттің белгілері анықталған. Оның үшеуі 14 жасқа дейінгі балалар. Бұл өткен жылдың осы кезеңімен салыстырғанда 3 жағдайға көп. Эхинококкоз енді жануарлардан жұғатын ауру, иттен, үй жануарларынан жұғатын ауру. Енді сол солармен қарым-қатынасқа түскен балдар енді гигиена сақтамаған үшін енді үйге келгенде енді беретін кеңесіміз қолды жүйелі түрде жуып, лично гигиена сақтау керек. Көп жағдайларда эхинококкоз дерті профилактикалық медициналық тексерістер кезінде немесе басқа да шағымдармен қаралған кезде анықталып жатады. Ауру жұққан кезден бастап оның алғашқы белгілері кем дегенде жарты жыл, ал кейде 3 жылдан 10 жылға дейін уақыт өтуі мүмкін. Эхинококкоз құрты өкпе, бауыр, бүйрек сияқты ағзалардың жұмысын баяулатып, адамдардың бас ауырып қан түкіре бастайды. Өкпеге түссе тоқтаусыз жөтел, кеуденің ауырғаны байқалып, өкпеде сырыл пайда болады. Көбіне бізде кездесетін эхинококктың түрлері бұл мана бауыр, бірінші кездесетін бауырда, одан кейін өкпеде кездеседі. Бұл бауырда кездесетін себептері қан тамыр ішек арқылы келіп, осы бауырға орналасып, бауырда эхинококк инфекциясы пайда болып, сол арқылы асқынады. Эхинококкозды емдеу тек қана ауруханада жүргізіледі және оған халықтық ем тәсілдері көмектеспейді. Емдеу шаралар неғұрлым ерте басталса, аурудан жазылу да соғұрлым жақсы болмақ. Сондықтан мамандар кесел белгілері пайда болған бойда уақыт жоғалтпай дереу дәрігерге жүгінуге кеңес береді. Ал ауру асқынса, ақыры адам өлімімен аяқталуы мүмкін. Нұрислам Ғұмар, Айбек Қуандығұлы, ТДК 42, Атыраудан. Шыңғырлау ауданына қарасты Ашысай ауылында 34 жасар әйелге тиесілі автокөлікті белгісіз біреу тізгіндеп әкеткен. Күдікті үйінің қасына қойып кеткен ВАЗ маркалы автокөлікті ішінде тұрған кілтімен оталдырып, көршілес ауылға дейін жету үшін пайдаланбақшы болған. Шыңғырлау аудандық полиция қызметкерлері жүргізген жедел іздестіру іс-шаралары барысында сол ауданның 34 жасар тұрғыны анықталып ұсталды. Автокөлік арнайы тұраққа қойылды. Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 200-ші бабы 1-ші бөлігі бойынша сотқа дейінгі тергеп-тексерудің бірыңғай тізіліміне тіркелді. Сондай-ақ күдіктінің өзге де ұрлық істеріне қатысының бар жоғы тексеріліп жатыр. Батыс Қазақстан облысында университет оқытушысы Покатилов ауылынан сүт өндіретін агроқұрылым ашты. Ол асыл тұқымды ірі қараларды ауыл аманаты бағдарламасы аясында сатып алған. Шаруа заманауи құрал жабдықтар арқылы малды қолдан ұрықтандырады. Толығырақ алдағы сюжетте. Әділбек Жолдасбеков малды асылдандырусын жетік білет. Ол ауыл аманаты бағдарламасының тиімділігіне көз жеткізгендердің бірі. Тіпті осы мақсатта Покатилов ауылына көшіп келген. 9 миллион теңге несиеге 9 бас сиыр алған. Кинөз қаражаты есебінен мал санын еселеген. Ірі қаралар қыста төлесе фермер сүт өндірісін бастауға ниетті. Асылдандыру жұмысқа бүкіл керекті УЗИ, ВИСИ, шприц катетер, размораживатель, бүкіл керекті мысалы тату, тавро салатын мысалы учет жүргізуге бүкіл керек құрал сайманның бәрін сақадай сай жасап, жұмысымызды баставатқан жайымыз. Таң еретен кешкіні қосқан кезде 300 литр сүт. Оны сүт қабылдайтын зауыт бар ғой, сонда ұстаздықты жалғастыруда қосымша алып жүрмін. Аймақта ауыл аманаты бағдарламасын жүзеге асыруға 6 миллиардтан астам теңге қаражат бөлінді. 575 адам кәсіп ашу мүмкіндігін алған. Қазір дені мал шаруашылығымен айналысады. Ауыл тұрғындары қораларын 200 мыңға жуық төрттілікке толтырған. Молочная продукция в Западно-Казахстанской области. Шаруалар сүт өндірісіне ерекше көңіл бөліп жатыр. Жергілікті нарықпен қоса өзге өңірлермен көрші елге де тауар шығарады. Мемлекеттік бағдарлама ауылдық жерде кәсіппен айналысуға қолайлы мүмкіндік берді. Несие мерзімі мал шаруашылығы үшін 7 жыл, ал өзге бағыттағы бизнес түрлері үшін 5 жылға есептелген. Қазір облыс орталығында ауыл аманаты бағдарламасына қатысқан кәсіпкерлердің әлеуметтік дүңгіршектері ашыла бастады. Әзірге екеуі жұмыс істеп тұр. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы. Орал қаласында жастарға жұмыс атты бос орындар жәрмекесі өтті. Іс-шара Батыс Қазақстан облысының жастармен жұмыс жөніндегі ресурстық орталығымен ұйымдастырылған. Жәрмекеде ірі өндірістік кәсіпорындар, сондай-ақ қала мен аудандардағы мемлекеттік мекемелер бос жұмыс орындарын ұсынды. Жас мамандар мен студенттер мамандықтары бойынша екі қолға бір күрек табудың бірегей мүмкіндігіне ие болды.
Аманат партиясының ғимаратында өткен бос орындар жәрменкесі жұмыс берушілер мен жас мамандардың кездесуіне мүмкіндік ашты. Батыс Қазақстан облысы жастар мен жұмыс жөніндегі ресурстық орталығы басшысы орынбасарының айтуынша, жәрменкеге 40-қа жуық жұмыс беруші қатысты. Сондай-ақ 1500-ге жуық бос жұмыс орындары ұсынылған. Білім басқармасы бар, жаңағыдай қылмыстық атқару жүйесі департаменттері бар, сонымен қатар Батыс Қазақстан облысы ішкі істер департаментінің қатарындағы жаңағыдай қызметтерге бос жұмыс орындары ұсынылып жатыр. Енді осы жұмыстар бізде көктемгі уақытта да өзінің жалғасын тапқан болатын. Енді күзгі маусымға тағы да бір беттік жаңағыдай бос жұмыс орындары жәрмеңкесін өткізіп жатқан жайымыз бар. Жұмыс іздеп жүрген жастар мекеме өкілдеріне жүгініп кеңес алды. Әңгімелесу барысында әр үміткердің мықты жақтары, мүдделері мен мақсаттарын анықтауға ерекше көңіл бөлінеді. Бұл жеке тәсіл жас мамандарға өздері қалаған қолайлы жұмыс орындарын табуға мүмкіндік береді. Бізге жұмысқа орналасу үшін ең бірінші медкомиссия өтеді, яғни медициналық жағынан жарамды болу керек, және де содан кейін біздер Қостанай қаласына алғашқы оқытуға жіберетін боламыз. Оқытудан кейін бізге келіп жұмысқа орналасады, 100% жұмыспен қамтамасыз етеміз, және де әскери шен беріледі. Арнайы шен, яғни сержанттық құрамға кіші сержант, офицерлік құрамға лейтенант шені беріледі. Биыл Батыс Қазақстан облысының жастармен жұмыс жөніндегі ресурстық орталығы 6 жәрменке өткізді. Ал мұндай ауқымды іс-шаралар соңғы рет көктемде ұйымдастырылған. Осы жәрменкелер аясында жастар қызықты және перспективалы жобаларды табуға, сонымен қатар әртүрлі қызмет салаларының өкілдерімен тәжірибе алмасуға мүмкіндік алды. Амина Мақсотова, Олег Писаренко, Аймұрат Жағыппар, ТДК 42 телеарнасы. Облыс орталығында мейірбандық күндері айлық аясында ерекше балаларды тәрбиелеп отырған жанұялар арасында қарлығаш әр үйге бақыт ұяласын байқауы қорытындыланды. Отбасылық құндылықтарды дәріптеуге бағытталған іс-шара жайлы тарқатып айтайық. Отбасы сүйіспеншіліктің, құрметпен ынтымақтың ошағы, қоғамның алтын діңгегі. Ерекше бүлдіршіндерді тәрбиелеп отырған жарасымды жанұялардың жаршысы өңірде алғаш рет ұйымдастырылды. Облыс аудандарымен оралдан 13 команда бақ сынаған байқау алдымен фотосурет көрмесінен басталды. Қатысушыларды әдемі әуенмен қарсылап көтеріңгі көңіл күй сыйланды. Отбасының құндылығын мына осы мектепте де тоже енді білім беру ордасы ғой, бұл да жаңағыдай. Сондықтан да жаңа байланысты ғой. Сондықтан біздер осы зияткерлік мектебін алдық, осы жерде өткізек деген мақсатта өткізіп отырмыз. Қайырымдылық айлығы аясында өңірде көптеген іс-шаралар өткізілді. Үлкендердің ақ батасымен басталған бұл бастама көмекті қажет ететін жандарға зор қолдау болды. Ал дәл осындай мүмкіндігі шектеулі бүлдіршіндерді қоғамға бейімдеу шарасы айрықша маңызды. Ата-аналарға алғысын білдірген облыс әкімінің орынбасары осылай деді. Адамды адам қылатын, әрине бұл адамдық, адами қасиет, адамгершілік, бір-біріне деген қамқорлық, мейірбандылық. Соның бір айқын көрінісі әрине бойыл осы өткізіліп жатқан, жыл сайын дәстүрлі өткізіліп жатқан мейірбандылық күндері қазан айында өткізілетін. Осы айлықты біздер бірінші қазанда қарияларымызға құрметпен бастадық. Өңір басшысы облысымыздың белгілі және абыройлы ақсақалдарына сәлем беріп бастаған бүгінгі шара міне сіздермен тәмамдалып жатыр. Байқау қорытындысында Темірғалиевтар отбасы топ жарды. Отанасы Мөлдір, жеті баланың анасы, алтын алқа иегері. Біздің отбасымызда өздеріңіз көргенде ерекше бала бар. Сол баланың себебінен біздер осындай бір үлкен қарлығаш деген облыстық байқауға қатыстық. Енді жеңіске жеттік, ол үшін өте қуаныштымыз. Ұйымдастырушыларға да көп-көп рахмет. Енді жалпы алғашқы конкурс болғасын әрине бізде толқу болды. Қажетті құжаттарды жинадық, жан-жақтан керек құжаттардың барлығын жинап тапсырып, осында жетістікке жеттік. Жалпы бала тәрбиесінде енді қалай деп айтсам болады? Бала тәрбиесінде баланы ең алдымен денің саулығы, одан кейін еңбек. Енді жаңа ерекше бала болғаннан кейін отбасымызда оған әрине әлбетте ерекше күтім керек. Іс-шараның өтуіне Назарбай зияткерлік мектебінің еріктілері де атсалысты. Қатысушылардың бірі де ескерусіз қалмады. Ұйымдастырушылар отбасылардың баршасын түрлі аталым бойынша марапаттап, естелік сыйлықтар табыстады. Айнұр Төлеуғалиқызы, Болат Жағыппар, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы.
Өзіңізге жылы тон іздеп жүрсіз бе? Мүмкін жақыныңызды қалай қуантарыңызды білмей жүрген шығарсыз. Онда бізде керемет жаңалық. Орал қаласында Союз Меха компаниясы өз көрме сатылымын ашық деп жариялайды. Мұнда сізге қажетті табиғи теріден тігілген 5000-нан астам тон түрі бар. Сондай-ақ жоғары сапалы әр түрлі модельдер ұсынылған. Және де бас киімдер мен теріден тігілген жилеттерді де таба аласыз. Уважаемые жители и гости города Уральск. Құрметті қала тұрғындары мен қонақтары, біздің Союз Меха сауда орталығы жаңа ішіктер топтама түрлерімен толығып жатыр. Соңғы үлгідегі тондардың саны шектеулі. Өзіңіздің арманыңыздағы киімді бізден таба аласыздар. Сіздермен бөлісер тағы бір жаңалығымыз бар. Бізде санаулы тондарға 70%-ға дейін жеңілдіктер қарастырылған. Алып үлгеріңіздер. Біз сіздерді күтеміз. Союз Меха тондар жәрменкесінде бір қатар өнімдерге 70%-ға дейінгі жеңілдіктер бар. Сізде тондар жәрменкесі Орал қаласы, Сырым Датов көшесі 28-2, Той Дом Квант сауда үйінің бірінші қабатында күтуде. Көрме сатылым аптасына 7 күн, сағат 10:00-ден 19:00-ге дейін жұмыс жасайды. Осы сәткеден келіп түскен жаңалықтар легі осындай болды. Осы және өзге де ақпараттарды әлеуметтік желілерден немесе tdk42.kz сайтынан біле аласыздар. Келесі эфирде жүздескенше аман болайық. Жүргізушілерге киім үлгісін ұсынған Купер дүкені. Купер ерлерге арналған киім дүкені Сити Центр сауда ойын-сауық кешенінің 3-ші қабатында және Азия Мол сауда ойын-сауық орталығының 1-ші қабатында орналасқан. Коке Кейзет. 170 мың тенгеге дейін қолма-қол ақшамен, 170 тенгеге 30 күнге дейін шағын несие рәсімдеңіз. Мекен жайы бойынша Құрманғазы көшесі 167, Құрманғазы көшесі 80, солтүстік шығыс 47-2, Жәңгірхан көшесі 18-2. Тенго, көке, немесе хавадан 20 мың, 170 мың тенге аралығында шағын несие алыңыз. Және әлем бойынша саяхатты ұтып алыңыз. Ұтыс ойыны әр апта сайын.